Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының премьер-министрін тағайындау туралы жарлыққа қол қойды. Үкімет басшысы лауазымына Әлихан Смайылов тағайындалды. Мәжіліс депутаттары президенттің ұсынысын бірауыздан қолдап, Әлихан Смайыловтың үкімет басшысы болып тағайындалуына келісім берді. Әлихан Асханұлы Смайылов 1972 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Ұзақ жыл статистика, экономика, қаржы салаларында қызмет атқарған. 2018 жылғы қыркүйектен бастап 2019 жылғы ақпанға дейін қаржы министрі. 2019 жылғы 25 ақпанда премьер-министрдің бірінші орынбасары қаржы министрі қызметіне тағайындалды. 2021 жылы 18 қаңтарынан бүгінге дейін Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен премьер-министрдің бірінші орынбасары лауазымын абыроймен атқарып келді.